жер бетінде қыз жоқ болып, яки болмаса ол өлетін болып, сен де мына жақтан жүрегің жарылатын болып, сөйтіп жатсаң, енді 7 атадан ассаңдар, көрерсіңдер енді. Қаза оразаның фидиясын төлесек, қаза оразаны да өтеу керек пе, әлде тек ақысын төлесек болады ма? Қаза оразаның фидиясы төленбейді. Қаза оразаның фидиясы төленеді қай жағдайда, егер сіздің ауруыңыз 1 жыл бойы жазылмайтын ұзақ, созылмалы, хронический ауру болса ғана, сонда ғана бересіз. Әйтпесе, қаза оразаны қазамен ұстайсың жаным. Елдің бәрі ақшамен бәрін жауа беретін болса, онда жанды қинап қайтеміз. Намазды ақшамен жабайық, оразаны ақшамен жабайық. Ақша бере берсең, байлар онда басқаша өмір сүріп кетпей ме бәрі? Жоқ, ондай жоқ жан. Электронный жай намазбен оқыса бола ма? Болады, бастай беріңіз. Намазға ұйықтап қала беремін, не істесем болады дейді. Асыл будильник қою керек. Будильникке оянбай қатып ұйықтайтын болсаң, ерте жату керек. Ерте жатқанда да болмай жатса, онда үйдегілерге айту керек, оят деп. Осының бәрі неге болып жатыр, неге мен тұра алмай жатырмын десең, аккаунттағы суреттерді азайту керек. 11 жыл тұрамыз некесіз дейді Марал. Енді шақырмайсыз ба молданы үйге? 11 жыл бойы үйге молда келген жоқ па? Жақын жердегі мешітке барып, молданы әбетке үйге шақыр, қол босаған кезде емесе, түстен кейін ба, келіп, бір макарон қуырып бер, сол макаронды жейді, содан кейін айт, походу неке қиясаңыз шынын молда келе, некені қиып бере салады, соседтер куә болады, сонымен бұл проблема шешіледі. Оны бір проблема айландырудың қаншалық керегі бар. Тез жасаңыз, бүгін-ақ жасаңыз. Оған бір үлкен 5 бармақ жасап, мал сойып, даңғырадай жасаудың керек жоқ. Кішкентай әдемі бір макарон қуырыңыз, Хайнс деген кетчуп берсең, тәтті кетчуп сонымен бітеді. Самса қуырып қой, самса жасап қой, болды. Сол 1-2 салат, сонымен бітеді. Қарап отырып, некелі оқып қаласыздар. Бифі бастап кетіп едім. Жаңа түстік қой. Келесі қой. Өтпеңіз. Намаз бастағым келіп жүр. Қалай бастасам болады? Тек Фатиха сүресін ғана білем. Фатихамен оқи білесің жан? Фатиханы өзі былай жетеді. Бастапқыда намаз оқуға Фатиха түгіл, Алхамдулиллахи Роббил Аламин деген бір аяты жетеді. Бастай берші. Әйелің көзіне шөп салса не істеу керек дейді. Отырып сөйлесіп, мәселені шешу керек. Бірақ ажыраспау керек. Ажырасудың ақыры жақсы емес. Оныкі қате, оныкі надандық, шайтанға ілесу, алдау, азғыру, оны ұрып, өлтіріп, барған адамын оны істеп, ол өліп сен сотталғаннан ешқандай айбер шықпайды. Егер болмай өтсе, онда оны қинамау керек. Америка алып кетші, мен Америкада емеспін, Қазақстандамын, кетіп қойғанбыз, еліміздеміз, Астанадамыз. Тоқал алды 4 балам бар, ажырассам күнәсім маған ба дейді. Индира дейді. Енді ол тоқал алса, сізді бағып жатыр ма? Сізді асырап жатыр ма? Сізді егер қамтамас етіп жатса, онда мәселе басқаша шешіледі. Басқаша айтылады. Ассаламу алейкум дейді. Ораза айында дәрет алып жатқанда ауызға су кірсе, ораза бұзыла ма? Бұзылады. Бір күнге қаза қыласың. Күніне күн ұстайсың. США-да не қызық болды? США-да мен қызық үшін барған жоқпын. Сол жердегі кездесулер ұйымдастырып, біздің қазақтармен кездесіп, оларға жақсы насихаттар айтып, жүздерін көріп, оларға бата жасап, олардың батасын алып, сол мақсатта барғанбыз. Аллаға шүкір, сапар сәтті болды. Психологияға қалай қарайсыз? Әкесі қабылдамаған қыздар өмірде көп қиыншылық кездестіредім дейді. Дей береді. Әкесін қабылдау деген сөзді өздері қазір өзі бір ерекше сөз тауып алса, сол басқаша болып кете береді. Жоқ, ондай емес. Алла тағала бұл жердегі әңгіме әкені сыйламауға келетін болса, әлбетте қыздың сағы жақсы болмайды. Егер әкесін сыйламайтын дәрежедегі қыздар әке-шешесін сыйлап, сол дәрежеге жетпейінше, қадір қасиеті, оның Алланың алдында дәрежесі әлбетте төмен болады. Ал әке-шешені қабылдау баяғыда саған ұрысқан,
школға барған кезде сабақ неге оқымайсың деп. Содан бері жүрегің сенің қатықпаған, содан бері қатқан ауруменен психологтар жұмыс істеп, ол қатықпаған ауруыңды одан бетер оятып, одан бетер әкеңді жек көріп кету, ол надандық болады. Сол психологияның да надандығы, жетілмегендігі және сол адамның да дұрыс түсіне қабылдамауы, жете алмауы. Сәлеметсіз бе? Менің жасым 12-де дейді. Ораза ұстасам бола ма дейді. Ой, ділдә қарындасым-ай. Алла разы болсын саған. Ата-анаңмен ақылдасып отам. Ата-анаң жақсы біледі ғой сен денсаулығыңды. Содан кейін айтайын дегенім 12-дегі қыздар, балалар сабақты жақсы оқыңыздар. Сабақты оқып, еснеп, ұйықтап, сөйтіп қалатын болсаң, онда бізге дінге сен жақсы атақтан емес, ана как раз тиісе алмай жүрген адамдарға себепші боласың. Сондықтан сен сабағыңа. Сізге пәтуа беруге кім рұқсат берді дейді. Мен өзім беріп тұрмын, өз-өзіме ілімім, білімім беріп тұр маған. Мен көшедегі саған сен сияқты адам емеспін. Мен 30 жыл бойы ілім алған, 30 жыл бойы осы жолда келе жатқан, үкім беріп келе жатқан адаммын. Кешегі адам емеспін. Мына TikTok-ын кеше шыққан шығар, мен бірақ 30 жыл болды имам болғаныма. Қазір айтып уағыз айтып жүргендер, ол кезде әлі көп нәрсені білмейтін еді. Сондықтан фатуа жоқ нәрселерге беріп жатқан жоқпыз. Діндегі бар, Құрандағы бар, хадистегі келген, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы айтқан мәселелерді айтып жатырмыз. Сондықтан менімен алыспай-ақ қойыңдар. Өз нәпсіңмен өзің алыс. Өзіңмен алыс. Не аласың мені? Мен өз жауабымды өзім берем. Заңның алдында да, адамның алдында да, Құдайдың алдында да сен өз қамыңды ойлаңдар жаным, Ашу үстінде басыма вселенная деген нәрсе көп кіріп кеткен дейді. Исламнан алыстап кеттім. Қалай жақындасам болады? Қымбат мешітке бар жаным. Мешітте имамдардың, ұстаздардың бар. Соған оқы алтыным, кішкене. Содан кейін анандай психология, вселенная, содан кейін бар психосоматика, тағы бір нәрсені оқысаң, содан кейін өзі көп адамдар қазір семьясынан ажырап, ауру болып, көп жаман нәрсеге душар болып жатыр. Сондықтан оны қашу керек. Келін түскенде отқа май құю дәстүрі ислам дінінде рұқсат етілген бе дейді. Жоқ, ондай нәрсе жоқ. Отқа май тамызу жалпы сол оттықтан қалған шоқтықтар, сондықтан оны қазіргі таңда қоюымыз керек. Былай ғой, біз сондай салттарымызды жақсы ұстаймыз деп ойлаймыз да, бірақ сол келінге, сол семьяның быт-шытын шығарамыз бәріміз. Өзі семьяны бақытты болу үшін отқа май құю керек па, не істеу керек өзі? Семьяға 2 жас бақытты болу үшін не істеу керек өзі? Сол сұрақты қоймаймыз ба? Кредитті алып, оларды қарызға тығып, маған неге қалың мал бермейді, бізге неге киіт бермейді, неге алтын бермейді, берсе ренжіп, туысқандармен ұрысып, келінді жек көріп, оның студент кезінде бір жігітпен жүргенін тауып алып, оны ініңе айтып, өсек таратып, семьясын бұзып сөйткенге біз мәзбіз. Ал сөйткен кезде мынандай салт бар деп. Салттың салты адамға тыныштық беру. Салттың салты семьяны бұзбау. Салттың салты адаммен адамды жалғау. Салттың салты жаман ой ойламау. Салттың салты Құран, салттың салты дін, салттың салты Аллаға иман, салттың салты ортаға өсек тасымау, салттың салты ата-сана сыйлау, салттың салты өз тіліңді, діліңді дұрыс түсіну, сол бағытта өмір сүру, салттың салты біреуді өсектеп жамандамау, біреуге қиянат жасамау, міне салт. Міне салт, міне жол. Ол мен бүйткенде бүйтен деген ол жай нәрсе. Сөйлемейтін 3,5 жаста балаға дұға жасайсыз ба? Оны дұғадан бұрын тілін тартылады, оны көру керек, себебі неден екен, содан кейін айтамыз. Ашу үстінде талақ айтса, күйеуім қайта неке қию керек па? Қиятын неке бар, қиылмайтын неке бар. Сол үшін жақын жердегі имамға, өкілдікке, имамға барып оқу керек, сұрау керек, мәселені айту керек. Ол өз білсе өз жауап береді, білмесе жоғары жақтан сұрап айтып береді. Дуалау, ұйқының қашуына жаман түстер көрген әсері бар ма? Сөзсіз әсері бар. Ассалаумағалейкум, Нұрлан езі сауық болсын. Рахмет, Алла разы болсын, баршамыз аман болайық. Былай ғой, сіздерге мен жалпы қазақтың, осы мұсылмандарымыздың махаббатына сондай шомылып риза болып жүрмін. Бірақ бұл жерде адамды біздер мақтап құртамыз.
патшаны да мақтап құртамыз, адамды да, молданы да, бәрін өзіміз құртамыз. Сондықтан сіз аман болыңыз, сіз жоқ олай деме, біз деп сөйлеңіздер. Біз аман болайық, біз бәріміз аман болайық десең, біз деген сіз бен біздің ортасында бірақ буква разница, бір әріп. Сондықтан бір әріпті дұрыс айтайық біз деп сөйлейік, біз елді ойлайық. Бір адам ол ешкім ешқайда кетеді, жалғыз ағаш үй болмас, жалғыз адам бей болмас дейді. Сондықтан көппен бірге болайық, сол жақсы болады. Ұлымды 6 жаста піштіргем. Жақсы, құтты болсын. Сүндеттелді, енді сондықтан өмірін күтіңіз. Мастурбация зинадан да күшті күнә ма? Енді зинадан күшті деп айтуға болмайды, бұл жерде күнәні салыстырмайды. Мынау ауыр ма, мынау ауыр ма? Мысалы айтайық, кішкентай дәрет жеген ауыр ма, үлкен дәрет жеген күшті? Адам өлтірген ауыр ма, боқтаған ауыр ма? Деп оған ол қаралмайды. Күнәнің бәрі бір күнә жаным. Егер біз олай жағынан келетін болсақ, егер адам зинадан қашу арқылы мастурбация істесе, онда ол зина істегендей бола ма десең, әлбетте олай жоқ деп айтылады. Бірақ ол мастурбация істей бер деген сөз емес. Ол үлкен қателік. Алты жаста піштірген не болады? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям некесін кім қиған дейді. Бұл сізге маңызды ма не? Жебірейіл қиған деп айтылады. Кейбір риуаяттарда неке қиған кезде ол жерде